Ассаламу алейкум, азиз оқушылар. Хазіргі сабағымыз 3-ші класс оқу сабағы. Бүгінгі сабақтағы темамыз шайырымыз Гүлстан Пірназарованың ұстазыма һәм шайырымыз Қозабек Сейітовтің білімнің саға бұлағы қосықлары. Келін оқушылар, таза темаға өтпестен алдын. Алдыңғы сабақта өтілген темаға ямаса сілерге берілген үй тапсырмасына тоқтап өтсек. Сілерге үйге тапсырма, нан ширин, нан мазалы, қосығын оқып, мазмұны өзлестіріп алу, һәм нан хаққында нақыллар жазып келу беріліп еді. Қосықты оқып, мазмұнын біліп алдық ба оқушылар? Баракалла, келің, дықатларыңызды кітабыңыздағы темаға қаратың, және бір марте қайталап өтсек. Өмірдің гілті өзегі, нан ширин, нан мазалы, нан болса кеуіл өседі, жадырап кеші азаны. Хар істеп дер нан менен, болсаңда қанша айбатлы, сол үшін хам таң менен жұмсайсаң нан деп қайратты. Неке қосықтан азырақ үзінді оқыдық, демек үй тапсырмасы еслеріңізге түсті, оқушылар. Оқушылар, нан дүниядағы ең мазалы, ең ширин, хам ең қош исли тағам екен. Неке сілер нанды біздің дастырханымызға келемен дегенге шекем, бір қанша инсалардың минетлері тұратығылығын үйреніп алдық, е? Неке бұл нан болу үшін біздің үйде аналарымыз қала берсе, нан байшыларымыз нанды пешлерге салып, аналарымыз болса тандырларға жауып, ыссы мазалы нан қылып, дастырханымызға алып келеді екен. Нанның нан болып келуінде және бір қанша инсалардың минетлері тұрады екен. Нидихан бабаларымыз ерте бахарде данды жерге егіп, ол пісіп жетілсемен дегенге шекем, һәм ол дан болып алынғаннан кейін арнаулы қаразларға алынып келінуі, ол данның тазалануы, һәм бізлерге он болып келуінде бір қанша инсалардың минетлері тұрады екен. Келін нанның ислену технологиясын қайталап өтейік. Ең дәслеп, неке көріп тұрсызлар, бидай тұқымы, оннан бидай өсіп шығады екен. Бидай өсіп шығып, ол пісіп, сары алтын іренге айланады екен. Сары алтын іренлі піскен бидайдан, бидайдың дәнлері алынады екен. Бидай дәнлері қаразларда өткеріліп, оннан ұн таярланады екен. Ұн болса қарылып, қамырға айланады екен. Қамырдан біздің аналарымыз, нан байшыларымыз неғылады екен? Мазалы ширин налларды таярлайды екен. Мінекей бұл оқушылар нанның ислену технологиясы еді. Мінекей оқушылар нанның қарылуы, һәм нан болып, печкаларда пісіріліп, тандырларда жабылуы. Кейінгі суретлерімізде болса, біздің милли үріп әдетлеріміздегі нанның, яғни ең дәслеп дастырханға бізде нан қойылуы, сырттан елімізге мемалар келсе, нан менен дұзды ынам ету бұл милли үріп әдетлеріміз болып табылады оқушылар. Не оқушылар, соның менен бірге сіздер менен нан хаққында рауятты да еслеп өтіп едік. Бұл рауятымыз сіздер менен 2-ші класта өткен нан есі рауяты еді. Бұл рауятта нанның және бір мәрте ең мазалы тағам екенлігі, оның ең қош исли тағам екенлігін Дихан баба қанға түсіндірген еді. Нан хаққында нақыл мақаллар. Сілерге үйге жазып келуге беріліп еді. Қанекей бір қатар қарап өтейік. Арпа бидай ас екен, алтын күміз тас екен. Нанның ұсағы да нан. Ашлықта жеген зағараның тоқлықта мазасы кетпейді. Оқушылар, дәптерлеріңізге нан хаққында нақыл мақаллар жаздыңыз ба? Баракалла. Онда сілер үй тапсырмасын дұрыс орылағансылар. Келің енді дәптерлеріңізге бүгінгі таза теманы жазып алын. Бүгінгі сабақтағы темамыз ұстазыма қосығы. Жазып алған болсақ оқушылар, дыққатпенен кітапларыңызға қарап, сабаққа қарап отырын. Бірінші рет қолға қалем алғанда, жас жүрегім қуанышқа толғанда, мектеп ме тұңғышқа дем қойғанда, білім гүзарына басладыңыз сіз. Ата-анадай мехріңізді бердіңіз, ертеңгі күн жер наныңыз дедіңіз, білім бұлағының кәні өзіңіз, келешекті бізге мұсқадыңыз сіз.
Қанат қомлап сіз ұшар ұямыз, ұстазларға міндеттармыз мұдан біз. Бақтымызға тілеклес боп тұрасыз, нұр шашқан шолалы аспанымыз сіз. Мінекей бұл ұстазыма қосығы еді. Енді сабақтағы екінші темамызға қарап отырайық. Бұл білімнің саға бұлағы қосығы. Оқып беремен дұққатпенен тыңлап отырыңлар. Ашқан кеуіл сарайын, мектебін білім бұлағы, жас әуләттің жанады, онда өмір шырағы. Мектепте оқығалардың өмірі бәхар, кеулі жаз. Мұғалім бәрха балаға, тәрбияші, һәм ұстаз. Білімнің ашқан сағасын ең қадірлі ұл адам, кім дегенде іркілмей, мұғалім деймен, мен мұдам. Өйткені оның мехрінен сусылларды жүрегім тәлім алып ұстаздың тұғырында түледім. Неге бұл шайырмыз Қожабек Сейітовтің білімнің саға бұлағы қосығы еді. Енді азырақ шайырмыз хаққында мағлұмат беріп өтсем. Қожабек Сейітов 1917 жылы 25 августа Тақтакөпір районының Қарабұға ауылында туылған екен. Шайыр 2001 жылы 84 жасында қайтыс болған. Шайырымыз өзінің өмірі дауамында бірқанша шығармалар, қосықлар, дөретпелер дөреткен екен. Мысалы үшін бәхәрде әмі бойында гүлленген ауыл, толқылар, һәм тағы басқа да шығармаларын айтып өтсек болады екен оқушылар. Енді теманың мазмұнын түсіндіріп өтсем. 1 октябрь ұстазлар күні. Демек, ұстазыма қосығы кімге арналған екен? Ұстазларымызға арналған екен. Оқушылар қосықта айтып өтеді, ең дәстүрлі мектепке қадем қойып, қалем ұслағанда, ручка ұслағандағы ұстазды еске алады. Яғни, барлығымыз мектепке барған уақытта бізді жақсы қуанышпенен күтіп алған ұстазымыз болады. Ол бізлерге білім сырларын үйретеді, қалай жазуды, қалай партада отыруды, һәм оқуды үйретеді. Міне соның ұшында қосықта шайырымыз ұстазларға өзінің міндетшілігін білдіріп өтеді. Не көріп тұрсызлар, ұстаз барлық уақытта балаға, яғни оқушыларға қалай оқуды, мінекей жазу сырларын, һәмде баланы тыңлауды, оған марапат беруді, өз уақытында қошеметлеуді ұстазлар ата анадай қылып, балаға мейірман болуларын қосықта келтіріп өтеді. Мінекей оқушылар, сіздердің ұстазларыңыз, сіздерге білім беруменен бірге, сіздер барлық уақытта жетіскерліктерге ерісеңіз, ата анаңыз менен тең қуанышқа бөленеді екен. Мінекей, тек қана мектепте білім берген мұғалім ұстаз болып қалмастан, әрбір инсанның өзінің кәсіпке бағдарлаған алдындағы инсаны ұстаз болады екен оқушылар. Міне мәселен көріп тұрсызлар, музыка сырларын үйретуші. Һәм көркем өнерде, мәселен, мінекей өнерменшілікте болса да, ямаса бағманшылық, диханшылық болсын, ямаса басқа да кәсіплер, мәселен ұстазшылық кәсібі болсын, һәм мінекей кепсерлеуші кәсібі болсын. Міне бұл инсанлар да кімлерге дұр ұстаз болып есапланады екен. Бұлар да өзінің өмірі дауамында бір қанша шәкіртлерді жеткереді екен. Неге оқушылар білімнің саға бұлағы қосығы да осы ұстазлар хаққында, һәм мектеп хаққында деп айтып өтсек те болады. Себебі ең дәстүрлі біз білімді мектептен аламыз. Мектепке барған уақыттағы қуанышыңыз сіздердің, қойныңызға сыймай отырған қуанышларыңызды шайыр келтіріп өтеді. Және айтып өтеді, білімнің саға бұлағы бұл мектеп екен. Ал мен қай уақытта ең бірінші инсан, ұлы инсан кім десе, мұғалім деп жауап берген болар едім дейді. Ақиқатында да оқушылар үшін, шәкіртлер үшін ең бір ұлы инсан бұл ұстаз болып есептеледі екен оқушылар. Мінекей, бірінші класқа келген уақытыңызда сіздерге президент тарапынан берілетін оқу құралдары да сіздердің қуанышыңызға қуаныш қосып барады екен оқушылар. Келін оқушылар, шайырымыз Ибрайым Юсуповтың ұстазларға арналған қосығынан айтып өтсем.
Хаммилерден ақылды, хам білімлі, ең дәстеп сілтеген жүрер жолыңды. Көксіме мұдамы қойып қолымды, мен мұғалім деген қалқты сүйемен. Мінекей, бұл жер бұл қосықта да біз ұстазлардың ұлы инсан екендігін және бір мәрте куасы боламыз. Халқымызда ұстазларға арналған нақыллар да бар. Міне сіздердің кітабыңызда бір әріп үйреткен ұстазға 40 жыл сәлем деген нақыл берілген. Нақылды жазып аласылар. Бұнан басқа да ұстаз атаңдай ұлы, білімнің көплігі жоқ, өнердің артығы жоқ дейді. Келін, бұл нақыллардың мәнісіне тоқтап өтсек. Бір әріп үйреткен ұстазға 40 жыл сәлем. Демек, ұстаз дегенге бізге бірінші болып әріп үйреткен, оқуды үйреткен, жазуды үйреткен инсанға өмір бойы сәлем беріп, оған міннеттар болуымыз керек екен оқушылар. Ұстаз атаңдай ұлы дейді. Демек, ұстаз бұл сіздің атаңыздай хүрметке лайық, сондай ұлы инсан болуы керек екен. Білімнің көплігі жоқ, өнердің артығы жоқ дейді. Демек, оқушылар, білім адамға еш уақытта көплік етпейді екен. Біз қаншелі оқсақ, қаншелі өнер үйренсек, оның артықлығы, көплігі болмайды екен. Сол алған білімлеріміздің арқасында біз келешекте ұлы инсанлар болып жетілседі екенбіз. Хәм өмірде өз жолымызды табалады екенбіз. Міне қалқымыздың нақылларында міне ұсылар айтылады. Тема түсініклі болды ма оқушылар? Тема түсініклі болған болса, келін сұраулар беріп көрейін, сіздер жауап беруге әрекет етін. Бірінші сұрауымыз, қосықта ұстаз қалай тәрепленеді? Демек, қосықларда ұстаз ең ұлы инсан, оған өмір бойы тәжім етсенде арзейді, һәм ол сіздер үшін барлы уақытта жан күйер, ата анадай инсан екенлігі тәрепленген екен. Ең қадірлі, ұлы адам кім? Демек, білім саға бұлағы қосығында айтылғандай, ең қадірлі ұлы адам бұл ата ана менен тең қатарда жүретұғын ұстазымыз болады екен. Сіздердің араңызда үлгермеушілер бар ма? Бұл жерде білімнің саға бұлағы темасына байланысты қойылған сұрау. Мен ойлаймын оқушылар, сіздердің араңызда үлгермеуші оқушылар жоқ. Өз ұстазыңызды қалай тәрбиелейсіз? Міне бұл төртінші сұрауымызды өзлеріңіздің ата-аналарыңыз бенен үйде ұстазыңыз хаққында көрім өткерім. Тема түсініклі болған болса, үй тапсырмасын белгілеп алын. Үйге тапсырма. Ұстазыма қосығын ядлау. Білімнің саға бұлағы қосығын оқып, мазмұнын өзлестіріп алу. Ұстаз білім һәм мектеп хаққында екі нақылдан жазып келу. Бұл нақылларды дәптерлеріңізге жазып алын, һәм оларды өзлестіріп алын оқушылар. Мінекей бүгін тема хаққында ұсылар еді. Сыныменен сабағымыз жұмақланады. Диққатларыңыз үшін рахмет. Келесі сабақларда көріскенше, қош сау, саламат болыңыз.